Ақпанда аяқталды. Бұл аралықта Қазақстанда экономика, қауіпсіздік, саясат және әлеуметтік мәселелерге қатысты бірқатар маңызды оқиғалар болды. Олардың қатарында президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қосымша құн салығы мөлшерін арттыру туралы мәлімдемесі, ұшақ апатының алдын ала есебі, Түркістанға ерекше мәртебе беру ұсынысы, депутаттың шетел агенттері туралы айтқан пікірі, сонымен қатар салықтан жалтарған блогерлердің тізімі сынды мәселелер қоғамда қызу пікірталас туғызды. Жүз медиа үкіметтің қабылдап жатқан шешімдері мен қоғамдағы үрдістерді талдап көрді. Президент Тоқаев елдегі қосымша құн салығының мөлшерін 12%-дан 20%-ға көтеру экономиканы дамытуға емес, керісінше дағдарысты тереңдетуге алып келу мүмкін екенін мойындады. Президент үкімет ұсынған қосымша құн салығы мөлшерлемесінің тым жоғары екенін айтқаннан кейін, ұлттық экономика министрлігі мәжіліс қарауына салық кодексінің жобасына енгізілетін түзетулер пакетін ұсынды. Енді қосылған құн салығы мөлшері 12%-дан 16%-ға дейін көтеріліп, қосымша құн салығына міндетті тіркеу шегі 5 есе азаюы мүмкін. Бұл шешім салық жүйесін оңтайландыру мен бюджет кірістерін арттыруға бағытталған қадам ретінде түсіндірілді. Сарапшылардың пікірінше, қосымша құн салығы мөлшерінің көтерілуі бизнеске әсер етуі мүмкін, әсіресе шағын және орта кәсіпорындарға. Өйткені салықтың артуы азаматтардың, оның ішінде орта және төмен табысы бар азаматтардың қаржылық жағдайына ауыртпалық түсіруі ықтимал. Қазіргі уақытта экономиканың жағдайы мен халықтың сатып алу қабілеті ескеріле отырып, бұл шешімнің салдары ұзақ мерзімді әрі теріс болуы мүмкін. Қарапайым халық үшін бұл тек салық төлеу ғана емес, күнделікті өмірде тауарлар мен қызметтердің бағасының қымбаттауына әкелуі мүмкін. Кей сарапшылар мұның соңы әлеуметтік наразылықтарға дейін ұласуы мүмкін екенін айтып отыр. 4 ақпанда Қазақстанның көлік министрлігі 2024 жылғы 25 желтоқсанда Ақтау маңында құлаған Азербайжан Airlines ұшағы апатының алдын ала қорытындысын жариялады. Апаттан 38 адам қаза тауып, 29 адам жарақат алды. 53 беттен тұратын есепте ұшақ бөлшектеріндегі зақым іздері жайлы ақпарат толық берілмеген. Құжатта ұшақтан көп мөлшерде бөгде заттар табылғаны және қаптамадағы тесіктер әуе кемесіне сырттан соққы тигенін көрсететіні айтылған. Есепте ұшқыштардың Грозныйдағы диспетчерлермен сөйлескен жазбалары да жарияланды. Капитан жердегі басқару бекетіне ұшақтың бағынбай жатқанын және кабинаға құстар соғылғанын хабарлаған. Диспетчерлердің сөзіңізді қайталаңыз деген сұрағына капитан қатты соққы болды. Стюардесса артқы орындықтардың жарылғанын айтты деп жауап берген. Жазбаларға сүйенсек, экипаж минеральные воды, Махачкала және Ақтаудағы ауа райы туралы мәлімет сұрап, кейін Қазақстанға бағыт алуға шешім қабылдаған. Сондай-ақ өрт сөндірушілер мен медициналық қызметтер дайын тұрсын деп ескерткен. Жағдай қиын. Жолаушылар кабинасында оттегі таусылуға жақын. Оттегі баллоны жарылған болуы мүмкін. Отын иісі тарады. Кей жолаушылар есінен танып жатыр делінген есепте. Ұшақ апатының алдын ала есебі шыққанымен осыған дейінгі ұшақ апаттары мен авиация саласындағы жағдайдың толық картинасын ашып берді деуге болады. Әсіресе апаттың себептері бойынша нақтылық пен ашықтықтың болмауы және оны жою бойынша нақты шаралардың әзірленбеуі елдегі авиацияның әлсіздігін көрсетеді. Қазақстандық авиация инженері, отставкадағы әскери офицер Дәулет Жұмабеков ұшақтың апатқа ұшырауына сыртқы әсер ықпал еткендігін және толық әуе қорғаныс күштерінің атқылауынан болғандығын жазды. Ұшақ апаттары тек әуе қауіпсіздігін ғана емес, жалпы транспорт жүйесіне қатысты бірқатар сұрақтар туғызып отыр. Қазақстандық әнші Алмаз Кішкенбаевтың аты бірер апта бойы халық назарында болды. 2025 жылы ақпанда әнші Алмаз Кішкенбаев кәмелетке толмаған курьерге қатысты ұсталды. Ол әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 434 бабының 1 бөлігі бойынша айыпты болып танылды. 17 жастағы курьер кешкі уақытта Алмаз Кішкенбаевқа сыра жеткізген. Курьердің айтуынша әнші оны бірге ішімдік ішуге шақырып, орынсыз әрекеттер жасаған. Жасөспірім бұл туралы ата-анасына хабарласып, нәтижесінде құқық қорғау органдарына арыз түсірілген. Жәбірленуші кәмелетке толмағандықтан сот процесі жабық өтті. Сот шешімімен Алмаз Кішкенбаев кінәлі деп танылып, 15 тәулікке қамауға алу жазасы тағайындалды. Қамаудан шыққаннан кейін Алмаз Кішкенбаев өзіне тағылған айыппен келіспейтінін мәлімдеді.
Әншінің тыңдармандары мұның жала екенін айтып, әлеуметтік желіде қолдау білдірді. Бұл жағдай әлеуметтік желілерде пікірталас тудырып, өнер мен жеке өмірдің арасындағы шекараны қайта қарауға мәжбүр етті. Қоғамда өнер адамдарынан тек шығармашылық емес, сонымен қатар моральдық жауапкершілік күтіледі. Алмас Кішкенбаевтың ісі өнер мен жеке тұлға арасындағы шекаралардың қай жерде шектесетіндігін көрсететін мысал. Ұшақ апаты мен инфляция мәселесі талқыланып жатқанда Қазақстанда ұшатын көлік пен жаңа технологиялар туралы әңгіме басталды. Бұл жайында көлік министрі Марат Қарабаевтың өзі мәлім етті. Әуе көлігінің бұл түрі қалаларда қозғалысты жеңілдетуге және көлік проблемаларын шешуге көмектесуі мүмкін. Айтуынша, аталған жоба 2026 жылдың бірінші жартысында іске қосылуы мүмкін. Аэромобиль сутек отынымен жұмыс істейтін шағын тікұшақ. Ол 5 адамға дейін тасымалдауға қауқарлы. Бұл технологияны қазір Оңтүстік Корея мен ақш компаниялары белсенді дамытып жатыр. Қазақстандық бір компанияда осы салаға қызығушылық білдірді. Қазіргі уақытта бұл бағытты терең зерттеп, аэромобильді пилоттық жоба ретінде іске қосу мүмкіндігін қарастырып жатырмыз. Алғашқы кезеңде аэромобильдер Алматы мен Алатау қаласы арасында қатынайды, деді Қарабаев үкімет отырысында. Әрине, келесі жылы Қазақстанда аэромобильдер іске қосылады деген жаңалық футуристік идея ретінде тартымды көрінуі мүмкін. Бірақ елімізде қарапайым жол инфрақұрылымы мен қоғамдық көлік мәселесі шешілмеген кезде мұндай жоба қаншалықты ақылға қонымды? Бұл нақты инновация ма, әлде кезекті утопиялық уәде ме? Мәселен, Семей халқы қала ішінде қатынайтын автобустардың әбден ескіргенін, сондай-ақ лас екендігін айтып, жиі шағымданады. Қазақстанның бұрынғы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жиені Нұрәли Әлиев Транстелеком акционерлік қоғамы директорлар кеңесінің басқарма төрағасы қызметінен кеткенін жариялады. Бұл туралы ол 12 ақпанда Instagram желісіндегі парақшасында хабарлады. Басшылықтан кетуінің бірден-бір себебі компания сатылып жатыр. Транстелеком сатылғандықтан мен 10 жылдан астам уақыт бойы қызмет еткен компанияның акционерлері қатарынан шығып, директорлар кеңесінің басқарма төрағасы лауазымынан кетуді ұйғардым. Бұл мен үшін де серпінді дамыған компания үшін де маңызды кезең болды, деді Әлиев. Ол Транстелекомға 2013 жылы келіп, 29 жасында президенттік қызметті атқарды. Өзінің айтуынша, ол басқарған тұста компанияның таза табысы 4,8 миллиард теңгеден 18,7 миллиард теңгеге дейін өсіп, 290% артқан. Компанияның жаңа иесі кім болатыны жайлы Әлиев мәлімет бермеді. Сонымен қатар өзінің болашақ қызметі туралы да ашып айтқан жоқ. Forbes Қазақстан ақпараты бойынша 2024 жылдың наурызында Транстелеком мен Freedom Telecom келісімге келген. 1998 жылы мемлекеттік кәсіпорын ретінде құрылған Транстелеком 2004 жылы акционерлік қоғам мәртебесіне ие болды. Компания телекоммуникация және IT қызметтерін ұсынып, құрылыс, монтаждау, жобалау және техникалық қызмет көрсету жұмыстарын жүргізген. Республика бойынша 14 филиалы жұмыс істеді. Нұрәлі Әлиевтің қызметінен кетуінің артында қандай саяси және экономикалық себептер тұрғаны туралы әлі де көп сұрақтар бар. Әлиевтің кетуі көп жағдайда жоғары лауазымдағылардың арасындағы саяси тепе-теңдіктің өзгеруін білдіруі мүмкін. Премьер-министр Олжас Бектенов Түркістан қаласының ерекше мәртебесі туралы заң жобасын парламент мәжілісінің қарауына енгізу туралы қаулыға қол қойғаны туралы мемлекеттік бақ жарыса жазды. Құжат Түркістан Қазақстанның рухани, мәдени және тарихи орталығы ретінде қалыптасуы мен дамуы, сондай-ақ оның мемлекеттік маңызын танудың құқықтық негіздерін белгілейді. Түркістанға ерекше мәртебе беру идеясы өз кезегінде көп сұрақтар туғызады. Түркістанға ерекше мәртебе беру қаншалықты қажетті шара? Бұл мәртебе аймақтың мәселелерін шешуге көмектесе ме? Әлде ол тек мемлекеттік биліктің стратегиялық мақсаттарына қызмет ете ме? Еске түсетіні, соңғы жылдары Түркістанды абаттандыру мақсатында қаланың инфрақұрылымын дамытуға миллиардтаған қаржы салынып жатыр. Мәселен, Әзірет Сұлтан қорық мұражайының аумағын абаттандыру құрылысына бюджеттен 17,5 миллиард теңге қаржы бөлінген. 4 кезеңнен тұратын құрылыс жобасы Өмірзақ Шөкеев әкім болып тұрған тұста басталған болатын. Жобаның 4 кезеңі аяқталғанша бірнеше әкім ауысып, қаланың бұрынғы әкімі Рашид Аюпов 2022 жылы ірі көлемде алаяқтық және пара алу бойынша ұсталып та кетті. Парламент мәжілісінің депутаты Ирина Смирнова Қазақстан шетел агенті туралы заң қабылдауы қажет деп біледі. Ол мұны 12 ақпанда мәжілістің
Жалпы отырысында премьер-министр Олжас Бектеновке жолдаған депутаттық сауалында айтты. Ирина Смирнова Қазақстан ұлттық мүддесін USAID сияқты шетелдік ұйымдар қызметінен қорғау қажет деп санайды. Депутаттың шетел агенттері туралы ұсынысы қоғамда үлкен дау тудырды. Бұл заң жобасы шетелден қаржыландырылатын ұйымдарға қатысты бақылауды күшейтуді көздейді. Бұл қадам демократиялық принциптер мен саяси плюрализмді шектеуі мүмкін. Медиа сарапшы Гүлмира Біржанова депутат бастамасын Қазақстан азаматтарының құқығын шектеу деп атады. Оның пікірінше ашықтық мұнай мемлекеттік тапсырыс пен табыс декларациясына дейін қолжетімді болуы қажет. Әділ болайық, егер ашықтық туралы айтсақ, Қазақстанның барлық салаларында қамтамасыз етілу керек. Мемлекеттік тапсырыс бойынша ақпарат құралдарына берілетін ақылы материалдарға белгі қою, мұнай келісім шарттарының ашықтығы және мемлекеттік қызметкерлердің табыс декларациялары қолжетімді болуы тиіс деді сарапшы. Депутат Смирнованың ұсынысын жақтаушылардан гөрі қарсы шыққандардың қарасы басым. Тіптен мәжіліс депутатының орнын босатуды талап еткендер де болды. Қазақстанда блогерлер мен инфлюенсерлердің салық төлеуі бойынша жаңа ережелер қабылдануы мүмкін. Мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметінше 2022-2023 жылдар аралығында 594 блогер мен инфлюенсер 53,3 миллиард теңге көлемінде салық төлемеген деп айыпталып отыр. Желіде тарап кеткен скриншотта танымал қазақстандық инфлюенсерлердің есімдері мен олардың болжам бойынша декларацияланбаған айналым сомалары көрсетілген. Алайда блогер Әлішер Елікбаев ақпараттың шынайылығына күмәнмен қарайды. Өзі де осы тізімге енген Елікбаевқа шамамен 5 миллион теңге салық төлемеген туралы хабарлама келген. Ол бұл соманың қайырымдылық мақсатында жиналған қаражат есебінен қалыптасуы мүмкін екенін болжайды. Сондай-ақ ол мұндай салықтық жүйе әдістері нарықты артқа тартады деп алаңдайды. Есептеу әдістемесіне қатысты көптеген сұрақтар бар. Енді осы адамның барлығы салық органына жүгіріп барып, түскен әр тиын үшін есеп беру керек. Қайдан алды, қандай мақсатта және қайда жұмсады, бәрін дәлелдеу қажет. Үкімет тағы да өзіне зиян келтіріп отыр. Себебі заңдастыруға енді ғана қадам жасағандар бірден көлеңкеге кетеді. Себебі салық органына сенің қанша төлегенің емес, олардың қалай есептегені маңызды болып тұр. Ал олардың өте нашар есептейтіні қазірдің өзінде көрініп тұр деп түйіндеді ол. Ал стратегиялық коммуникация маманы Дана Саудагерова блогер борышкерлер тізімінің таралуының кемінде 3 себебін атады. Біріншісі ең көне әдіс, яғни назарды басқа жаққа аудару. Көпшілік адамдар саясат, экономика немесе әлеуметтік мәселелерден гөрі өзгенің ақшасын санауға құмар. Баспасөз хатшысы әкім болды ма, КТК-ға шабуыл жасалды ма, Сауд Арабиясындағы келіссөздер ме? Бұның бәрі маңызды емес, өйткені тойынған блогерлер бар ғой. Соғыс, әкімдер, президенттер, шахтерлер бәрі шетте қалады. Екіншіден, бұл салық саясатын күшейту үшін жасалған тамаша аргумент. Әлеуметтік араздықты қоздырудың осындай сенімді триггері әрдайым жұмыс істейді. Ең бастысы, менің ойымша, бұл тізім арқылы белгілі бір блогерлер мен журналистерді қаралау көзделіп отыр. Бұл жаңа үрдіс емес, енді жаңа есімдер, жаңа айыптаулар, борышкерлер деген ат таңылып отыр. Қандай ыңғайлы тәсіл десеңізші? Құжат ресми емес, мөрде қолда жоқ. Яғни бұл ақпараттың таралуына салық органдар немесе басқа біреуді кінәлау мүмкін болмайды. Бұл мемлекеттік коммуникацияның дәстүрлі әдісі деп жазды ол. Белгілі болғандай, кірістер комитеті 93 қазақстандық блогерге жолданған 169 хабарламаны қайтарып алғанын хабарлады. Бұған техникалық қателік себеп болғанын атады. Блогерлердің салық қарыздары туралы деректері бар тізімнің интернетте жарияланып кетуіне байланысты тексеру жүргізіп жатыр. Егер салық міндеттемелері және заң талаптары туралы айтар болсақ, онлайн платформалар және онлайн жарнама туралы заңға сәйкес инфлюенсерлер кәсіпкерлік қызметпен айналысқан жағдайда міндетті түрде кәсіпкер ретінде тіркелу қажет. Ақпан айын осылай түйіндейміз. Жүз Медиа YouTube каналында келесі кездескенше.